Мұнда қойылған құнды жәдігерлердің бірі Сармата елінің алқасы. Қызылжар қорымын қазу кезінде бірнеше Сармат адамының сүйегі табылған. Осы алқа солардың ішіндегі әйел адамның мойнында болыпты. Біздің заманымызға дейінгі бірінші ғасыр мен біздің заманымыздың екінші ғасырына жататын қорымдағы қазба жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Вот эти экспонаты, они делегированы. Мұндағы жәдігерлер музей мәртебесіне ие. Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік мұражайына тиесілі. Тағы бір айта кетерлігі, біздер осы экспозицияға жылда өзгеріс енгізе аламыз. Осы үшін де кей орындарын бос қалдырдық. Себебі жәдігерлер қатар жаңарып, толығып отырады. Көрме орталығындағы бірегей жәдігерлердің бірі Үштастөбе қалашығынан табылған Фарин Хварене құдайының бейнесі. Қаңлы заманына тиесілі бұл бейне үлкен құмыраның сыртына сызылған. Қаңлылардың бізге жеткен тағы бір мәдениеті қаңлы жазуы болып отыр. Күлтөбе қалашығынан табылған жазу керамикалық кірпіштерге қашалып түсірілген. Бұл жазудың кілтін Кембридж университетінің атақты лингвисті Никон Симбирис тауып, не жазылған оқыды. Әліпбиі бар бұл жазуда қаланың негізгі қалануы, көшпелілер тұрмысы мен көшпенділердің қала мәдениетін қалыптастыруы туралы жазылған. Номад сөзі осы жазуда алғаш рет шатыр адамдары деп аталған. Номадтарды қиратушы емес, жасаушы, құрушы ретінде көрсеткен. Тіпті әке мен бала қарым-қатынасы әскери шенділер туралы айтылған. Көрме орталығында соңғы 50 жыл бойына жүргізілген археологиялық қазба жұмыстары кезінде табылған жәдігерлер қойылған. Мұндағы 12 шыны жәшіктен темір дәуірінен бастап Қарахан мемлекетіне дейінгі 1000-нан астам жәдігерді көруге болады. Жәнібек Нұрыш, Амантай Әуелбек, Роман Пірімқұлов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.